Алғашқы қазақ әліппесін жазған Ахмет Байтұрсынұлы екені белгілі. Ал оны заңды түрде бекітіп берген кім? Көп айтыла бермейтін үлкен істің артында Сәкен Сейфуллин тұр. Я, ол болмаса араб әрпімен жазылған қазақ әдебиетінің сан мұрасы бірақ сәтте құрдымға кетер еді. Мәскеуден нұсқау келеді. Сіздер қазіргі Қазақстанның пайдаланып жатқан бұл араб әліппесі, бұл бекітілмеген әліппе. Біз сіздерге кириллица жіберейін деген ғой. Бекітілген барлығы несі бар деген деген. Соң Сәкен тоқтаңыз деді. Сол 5-ші 42 күні 1924 жылы сол үкімет жиналысына ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы шақырады. Кәдімгі ол кісіге баяндама жасатқызады. Сол баяндама нәтижесінде кәдімгідей Сәкен үкімет ішінде отырысында сол 5-ші 42 күні 1924 жылы қазақ әліппесін бекітеді. Сәкен Сейфуллин сол заманда әуеге алғаш көтерілген қазақтың бірі. Тіпті қазақ ұшқыштары ғарыш кеңістігін бағындыратынын ғасыр бұрын болжаған да өзі. Самұрық аэроплан өлеңдері болса, сол жылдары шайырдың шалқар шабытынан туған шедеврлер. 400 сәуір күні 1923 жылы ең бірінші қаулы шығарады Қазақстан авиация жөнінде. Добролет деген акционерлік қоғам құрады. Өзі бірінші акционер болады. Сол жиналған ақшаға 766 мың алтынмен жиналған ақшаға Ресейге барып, ең мықты сол замандағы немістің пассажирлік самолет Юнкерс деген, Юнкерс 13 деген, сол екі самолет алып келеді. Сәкен ұшқыш ретінде көтерілмесе де, бірақ тұңғыш қазақ самолеттің бортына көтерілген, аспанға көтерілген қазақ. Тоқтаған жерлерінде аэропорт ашу керек деген. Тұрсынбек Кәкішевше айтсақ, Сәкен сарқылмайды. Сыншының өзі сұңғыла тұлғаға арнап 16 еңбек жазған екен. Дегенмен жазушы турасында тасада қалған дүние көп. Мәселен, елордадағы мына орыс драма театрында қоғам қайраткерінің Бақыт жолында шығармасы алғаш сахналанған. Бұл 1918 жылы Ақмола театры төрінде қойылған тұңғыш қазақ шығармасы. Патшалық Ресейден, патшадан езгі көрген халықтың бір оянуы деген мағынада мақсатта жазылған дүние ғой. Бұл мамырда бұл спектакль өтеді де бұл жерде бір айдан кейін ғой. 3-4 күн осы Ақмолада ақгвардияшылардың төңкерісі жасайды. Содан кейін Сәкен ұсталады. Келесі жылғы 19 жылдың қаңтардың 5-іне дейін осы Ақмолада түрмеде жатады Сәкен. Одан ары қарай жаңағы азап вагонында болады. Сондай азапты жолға кетеді де бұл шығарма ары қарай өрісті алмайды, қайтадан қойылмайды, сонымен ғана қалып қойған. Бір өкініштісі осы біздің театр тарихында да кірмей қалған. Осы Ақмолада 18 жылы 1 мамырда 1 рет қазақ шығармасы қойылған. Сәкен Сейфуллин кез келген мінберде халқының пайдасына жарайтын сөзді айту үшін тайсақтамай тік тұрды. Тар жол тайғақ кешіп, ұлтқа қызмет ету мінезден екенін танытты. 23 жылы Орынборда Ахмет Байтұрсыновтың тойын өткізеді Сәкен. 50 жасқа келген ұлттың ұстазы деп. Осы кезде өзінің қоластында істейтін ішкі істер халқымы Әбдірахман Айтиев, мына Сейфуллин кешегі алаштың көсемі ахаңды Байтұрсыновты әспеттеп жатыр, көтеріп жатыр, бұл коммунизм емес ұлтшыл деген. Сол кезде Сәкен не істейді? Степная правда газетіне одан асырып, тағы да ахаң жайлы деп. Көрдіңіз бе мінез? Шәкәрімді қызылдар халық жауы деп атып құдыққа лақтырып кеткенде Сәкен алатта Абайдан кейінгі ақынның бірі деп еңлікке бек дастан шығарып жіберді. Ерлік пе? Ерлік. Ол кезде дін әпейін деген қарсы болды ғой. Мешіттер жабылды, қазақ халқының деңгейі түсіп қалды. Сонда Сәкен оған қарамастан 11 тамыз күні 1923 жылы қаулы шығарады, қазақтың жаңағы құрбан айт, жаңағы ораза айт 3 күн бергізеді. Сон 3 күнге ақшасын төлеткізеді. Ол кезде қазақ халқына рухы бір көтеріліп болады. Сұңқар Сәкен сан салада еңбек сіңірді. Ұлт қайраткерінің сарқылмайтын мәңгі терең мұрасы әлі де зерттеп, зерделеуді қажет етеді.